Қазақстан Республикасының цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің вице-министрі Мәлік Олжабеков өңірімізге іссапармен келді. Мақсат ауылдық елді мекендерде ұялы байланыс пен тұрақты байланыс сапасын арттыру және дамыту мәселесін бақылау. Осыған байланысты мәжіліс Әл-Фараби ауданы әкімшілігінде өтті. Вице-министр кездесу барысында тұрғындар тарапынан мобильді операторлар тарифтерінің бағасының қымбаттауы, алайда көрсетіліп жатқан тариф сапасының төмендігі жайлы тыңдады. Алдағы уақытта интернет және байланыс сапасының төмендігіне қатысты арыз шағымдарды өңір аралық байланыс инспекциясы тарапынан операторлар қызметтердің нормативке сәйкестігіне тексеріс жүргізілетіндігін атап өтті. Сондай-ақ бірқатар мәселелерге байланысты жауапты сала басшыларына нақты тапсырмалар берді. Осылайша әкімдіктер жерді пайдалану бойынша талассыз талдауға ие бұл бұзушылықтарды туралы ашық анықтауға мүмкіндік береді. Жер пайдалануды біз фактісі бойынша шаралар қабылдау үшін бизнес процестерді автоматтандыру мен цифрландыру қамтамасыз етуге бағытталған жер инспектор платформасы әзірленді. Осы платформасы еліміздің барлық өңірлерде ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап іске қосылды. Айтылған платформа жұмысы ғарыштық түсілімдер мен мемлекеттік дерек қорлар негізінде ақпарат беріп отыр. Бұл ақпарат енді жер қатынастарды бөлімнің жұмысын тиімді және ашық жүргізуге мүмкіндік береді. Тағы бір өте маңызды, өте мәселелердің өзекті. Ол бүгінгі таңда республикада су ресурстарының сақталуы маңызды мәселе болып табылады. Қазақстанда жалпы су ағынының қысқаруын айтап айтқанда суды ұтымды қолдануымыз қажет. Ауыл шаруашылығы дамыған аймақтарда осы су шамадан тыс қолдану байқалды. Жаңа біз пилоттық жоба ретінде түсірілімдерді сол жақта көрсетілген көп түспен артық қолдану көрсетілген. Жаңа түсірілімде Қазақстан мен Өзбекстанның шекарасын көруге болады. Онда өзіңіз көріп тұрғандай көршіміз бұл мәселеге тиімді қарайтыны көрсетілген. Ал бізде осы мәселе әлі шешім табылған жоқ. Осы статистикасына сәйкес 70%-дан астам су ресурстары ауыл шаруашылығында пайдаланылады. Оның шамамен 98% суаруға қолданылады. Бұл ретте су ресурстарын ұтымсыз пайдалану, тасымалдау кезінде судың жоғары ысырабы, суардың ескірген нормалары, сондай-ақ тиімді бақылау жүйесінің болмауы секілді мәселелер бар.